Қайырлы түн, құрметті достар. Өздеріңізге қазіргі таңдағы батыл бұлыстың беріп жатырған мүмкіндігін ары қарай түсіндіруді жалғастырамын. Мысалы, менде қазір энергия 1000 да, менде 434 тұр. Яғни мына 1000-ға барған кезде тоқтап қалады, ары қарай жүрмейді. Енді біз не істейміз? Мынаның үстіне басамыз, қолмен кәдімгідей басамыз да, бізге айтады, мынау +1 деген балл беріп отырады. Яғни біз үстінен басы отырамыз осылай. Плюс бірлер ұшып жатыр, өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай. И 999 ары қарай қосылып жатыр. Яғни балдар, анау энергия жаққа қарасаңыздар, 1000-ның қасында 400, 399, 384, 77, 79 дегендер бар ғой. Сол азайып жатыр. Яғни мен энергияны, маған бөлінген энергияны батыл болыстың үстінен басып, поинттар жинақтап жатырмын. Поинттар. Яғни біздің мақсатымыз өзімізге осылай поинттардың санын көбейту. Бұл болашақта бізге кәдімгі шынайы ақшаға айланады. Бұл біріншіден. Екіншіден, бізде компания промо беріп жатыр. Промо дегенді қалай түсінеміз? Бізге сыйлық дегенді білдіреді ол. Яғни біз промоның үстіне басамыз. Мысалы, жаңадан келген адамдар. Мен уже бустер деген сөзін жазып, активация жасап қойдым. Маған бермейді бұны. Ал жаңадан келген адамдарға осы бустер дегенді басып, activate деген кнопканы басып, активация жасау керек болады. Одан кейін бізде мына жерде Yorn деген бар, и Friends деген бар. Енді мен сіздерге дәл қазіргі таңда Yorn дегенді көрсетіп боламын. Бұл жерде, мына жерде қараңыздар, Yorn more coins. Яғни бізге күнделікті, мына қараңыздар, мына кнопканы басу арқылы, осы кнопканы басу арқылы өзімізге күнделікті табыс түсіріп алатын мүмкіндік. Үстінен басамыз, маған айтады, мына бірінші күннің табысын алдым мен, енді come back tomorrow дейді, яғни ертең кел деп тұр ғой маған. Сол сияқты әр күні осылай үстінен басып, ойын токендарын өзімізге жинақтап, жиып алатын боламыз. Бұл компанияның қазіргі таңда бізге ұсынып жатырған мүмкіндіктерінің біреуі. Одан кейін тағы мына жерде бір кнопкамыз бар біздің, яғни мен дәл қазір мына жерде Friends дегенді бастым. Яғни бізге айтады, Friends, осыны басыңдар да дейді, өздеріңнің рефералкаларыңды копировать етіп адамдарыңа жіберіңдер дейді. Енді қараңыз, сіздің әрбір кіргізген партнеріңіз үшін сізге 5000 игровой токен беріп отырады. Яғни сіз бір адам кіргізіңіз, 5000 токен түсіп отырады. Ал егер сіздің Telegram, мысалы сіздің кіргізген адамыңыз премиум аккаунттың адам болатын болса, онда сізге 25000 токен береді. Осылай компания қазіргі таңда өзінің жаңағы игровой токендарын ұсынып отыр. Енді мен сіздерге қазір аэродропты бастым, мына жерде ең соңғы кнопканы. Аэродропты басқан кезде мыналардың барлығы маған зачисление болған, яғни жаңағы аэродрop деппін ғой, барлығы меған орындалған. Енді келесі сатысы 1 августтен бастап аэродроп, яғни бізге тағы да қосымша табыс түсетін болады. Одан кейін листинг деп қойған, ноябрь 2024. Яғни осы игровой токендар ноябрь айында биржаға шығады. Яғни 23 күннен кейін тағы да бізге жаңағы аэродроп деген тегін тарату деген сөз ғой, содан ақша түседі. Плюс майнинг деген функциясын қосу мүмкін, қараңыздар. Ол да бұйырса жаңағы 23 күннен кейін түседі екен. Яғни үстінен басып майнинг жүріп тұратын болады болашақта. Мынау негізгі home деген, мынау жаңағы бастапқы жаңағы бөлімі. Мысалы қараңыз, мына жерде тағы да энергиям тағы да көбейіп қалыпты. Мен оламда тағы да үстінен басып өзімнің энергиямды біріншіден азайтам, екіншіден балл ретінде жинақтап отыратын болам. Осы сияқты сіздерде де осындай болады. Осылай кнопканы басу арқылы өздеріңізге энергияларыңызды жинақтап, өздеріңіздің игровой поинттарыңызды, ойын поинттарын жинақтап отырасыздар. Болашақта осы ойын поинттар шынайы ақшаға айланған кезде үлкен табысқа жетуге болады. Яғни қазіргі таңдағы тренд, бізде нарықта, интернет нарығындағы тренд, осындай трендтер, осындай ойын токендары, ойындар, тура осылай тапылки арқылы табыс еселейтін бағыттар көбейіп кетті. Яғни бұл заманның талабы. Бір сөзбен айтқанда, дұрыс таңдау жасап, әрекет жасап, өздеріңіздің
жаңағы қолдарыңыздағы телефондарыңызды дұрыс бағытқа пайдалансаңыздар, сіздер міндетті түрде өз табыстарыңызды еселейтін мүмкіндікке қол жеткізесіздер. Бұл блокчейн технологияның қазіргі таңдағы, оның ішіндегі телеграм каналдардың бізге беріп жатырған мүмкіндігі. Телеграмда бізде негізі басында ноткоин шықты, одан басқа хамстер комбат, тағы да басқа осындай тапылкелардың түрі күн санап көбейіп жатыр. Яғни олар бірінен бірі өткен осы саланы дамытатын болады. Бір сөзбен айтқанда, бұл саланың бізге берері көп. Биылғы тренд как раз осындай тапылке болды. Өздеріңіз көріп отырсыздар. Шығыңыздар, қосылыңыздар, үйретемін, көрсетемін. Ең бастысы, көп уақытыңыз кетпейді, қалтаңыздан ақшаңыз шықпайды. Просто өзіңізге цифрлы бағытты меңгеруге бет бұрсаңыздар, міндетті түрде осы саланы меңгеріп шығатын боласыздар. Көрдіңіздер ма? Басып отырып мен сіздерге қанша ақпарат айттым. Сондықтан мүмкіндік жіберіп алмаңыздар. Қосылыңыздар, толық ақпаратты маған жекеге шықсаңыздар, мен сіздерге түсіндіретін боламын. Болмасам, осы видеоны жіберген адамға шықсаңыздар, ол адам сіздерге түсіндіретін болады. Видеоны ұнап жатса, міндетті түрде лайк басып, комментарийға өз ойларыңызды қалдырып кетуді ұмытпаңыздар.